Менің атым Динара, мен 1996 жылы Ақтөбе облысының кішкентай ауылында қарапайым шаруа отбасында дүниеге келдім. Әкем тракторшы, шешем мектепте аспаз болып жұмыс істеді. Біздің үйде 7 бала едік, мен 3-ші қыз, үлкен 2 әпкем бар, төменде 4 іні қарындас. Отбасы қатаң еді, әкеміздің сөзі заң, дінге берік, ауылдық салт дәстүрден шықпауымыз керек. Бірақ мен әрқашан өзгеше болдым. Мектепте ұлдармен ойнап күліп ойнап жүргенім үшін шешемнен ұрыс еститінмін. Жеңілтексің, қыз бала тән қылық жасамайсың деп айқайлайтын. Рас, мінезім жеңілтек еді, жігіттердің көңілін аударуды ұнататынмын, 2 есе тар топик киіп тырсиған 2 анарымды көрсету үшін оларды біріктіріп қоятынмын. Олар оны көрген сайын көзімен шешіндіріп ішіп жейтіні. Мектепте 1-2 рет ұлдармен сүйісіп көргенім бар, бірақ ауылда мұндайды жасырын ұстайсың. Университетке түскенде экономика факультеті, Алматыда еркіндік сездім, жігіттермен кездесіп, кештерге бардым, бірақ шектен шықпаймын деп ойлайтынмын. Сол кезде Ерболмен таныстым. Ол теңізші, тұрақты, ауылдық сияқты қатаң, бірақ маған қамқор. 23 жасымда тұрмысқа шықтым. Бірақ ішімде сол жеңілтек мінез қалған еді. Күйеуім бақтаға кеткенде, қиялымда басқа еркектер туралы ойлайтынмын. Баламыз жоқ, өйткені Ерболдың жұмысына байланысты сирек көрісеміз. Ерболдың кіші інісі Арман бізбен бірге тұра бастады. Ол 23-те университетті жақында бітірген, жұмыс іздеп жүр. Бойы 1,88, спорт залдан шыққандай дене, иығы кең, белі тар. Мен оны әрқашан қайным деп қана ойлайтынмын сол түнге дейін. Бір күні кешке, Ербол вақтаға кеткеннен кейін 1 апта өткен. Мен қонақ бөлмеде диванда отырмын, теледидар қарап. Үйде ыстық, кондиционер бұзылған. Мен жеңіл шортпен және топикпен отырмын, астында қара стринг, үстінде бра. Арман қарама қарсы диванда отыр, телефонға қарап жатыр. Мен болсам жастықтың ұшын аяғымның, бұтымның арасына қысып отырғанымды байқады. Іш киімнің сыртынан жеңіл изеңдеп. Білмей қалғамын, бірақ қозғалысым байқалып тұрған шығар. Арманның көзі маған ауып кетті. Ол телефонды қойып 1 минут қарап отырды. Көзі қарайып, дауысы қалыңдап. Жеңге, не істеп отырсыз? Деді. Мен шошып жастықты лақтырып жібердім. Бетім қызарып кетті. Ештеңе, ыстық қой, дедім ұялғанан. Бірақ Арман тұрып маған жақындады. Оның шалбарында дөңес пайда болғанын көрдім. Ол диванға отырып қолын тіземе қойды. Жеңге, ағам жоқта, сіз қиналып жүрсіз бе? Мен көріп тұрмын сіздің қозғалысыңызды. Мен басымды шайқадым. Бірақ тұрмадым. Ішімде драма басталды, кінә сезімі, қорқыныш, бірақ сол жеңілтек мінезім шығып кетті. Ол қолын жоғары көтерді, шортымның астынан. Мен дірілдеп аяғымда аздап ашып жібердім. Шіліңгір шілде. Түнгі 02:17. Мен атласты түнгі көйлекпен, астында ештеңе жоқ жатқамын. Ұйқым бұзылып, су ішкім келіп тұрдым. Бөлмемнен шықсам, дәлізде жарық жанып тұр. Ас үйден дыбыс естілді. Есікті ақырын итеріп аштым да, аяғымнан тас төбедей суық құйылды. Арман жалаңаш тұр. Денесі тершіген, жарық астында жылтырап тұр. Кеудесі, іші, қолдары барлығы мінсіз. Бірақ менің көзім оның ішіндегі дөңесіне түсті. Ол қозғалып тұр, матаны кернеп тіпті үстіне шығып кеткендей. Мен тынысымды ішке алдым. Артқа шегінбек болдым, бірақ аяғым сырғанап кетті, есіктің дыбысы шықты. Арман бұрылды. Көзіміз түйісті. Ол ұялмады. Керісінше, баяу күлді. Жеңге, кімді күтіп жүрсіз, ұйықтамайсыз ба? Дауысы қалың, түнгі дауыс. Мен сөйлей алмадым. Тек басымды изедім. Ол 1 қадам жақындады. Арамыз 1 метрдей ғана қалды. Мен оның еркектік иісін сездім. Тер, спорт зал, жас дене. Ыстық қой, киімнің қажеті жоқ шығар, деді ол. Көзі менің көйлегімнің астын тесіп тұр. Мен әлі үндемедім. Бірақ аяғымның арасы дымқыл болып кеткенін сездім. Ол тағы 1 қадам жақындады. Енді қол созым жерде.
Боксерканың алдыңғы жағы тіпті керілді. Арман деп сыбырладым. Ерні менің мойныма тиді. Ыстық тынысы. Мен дірілдеп кеттім. Оның қолы көйлегімнің астынан кіріп, кеудемді қыса ұстады. Жеңге, сізді армандаймын. Әр түн. Ағам жоқта сізді ойлаймын. Жастықты көрген күннен бастап. Мен басымды шайқадым, бірақ қолым оның кеудесіне тиіп кетті. Саусақтарым өздері төмен сырғи жөнелді. Сол сәтте біз екеуміз де тоқтай алмадық. Ол менің көйлегімді иығымнан түсіріп жіберді. Сол түн біз үшін айтулы түн болды. Бірақ сол сәтте есік ашылды. Ербол тұр. Вахтадан ерте қайтқан. Қолында чемодан. Бет аузынан ісіп кеткен. Бір секунд үнсіздік. Содан кейін. Не мынау, не істеп жатырсыңдар, малдар? Оның дауысы бүкіл үйді жаңғыртты. Мен болсам қолыммен кеудемді жауып, жылап алдым. Бір сағаттан кейін үй толды туыстармен. Мені жылаған күйімде көрді бәрі. Әкем келді. Шешем есінен танып қалды. Ерболдың анасы маған түкіріп, біздің ұятымызды шығардың. Сол түні мені әке шешемнің үйіне алып кетті. Қазір ажырасу процесі жүріп жатыр. Менің атым бүкіл ауылда, қалада. Телефонға хат келеді, екі бауырдың ортағы. Арман Ресейге қашып кетті. Ербол шет. Мен енді ешқашан үйге бара алмаймын, төркініме де сыймаймын. Адамша өмір сүріп, әйел бақытын сезе алмаймын. Бір сәттік әлсіздікке бой ұрып, айрандай ұйған отбасымнан, әке шешемнен тірідей айырылып отырмын.